Оған дейін ұйықтап та үлгерем. Ұйықтаңыз, күйеу, ұйықтаңыз, ұйықтаңыз, күйеу, ұйықтаңыз. Дыр, дыр. Жеттік пе? Ей, сен кімсің? Әс, сенің әйеліңмін. Сен еркексің ғой. Иә, дәл айттың, еркекпін. Не деген, не деген ақымақпын, а? Ауыл ауылды аралап қаншама керемет қыздарды көріп, еркекке үйленгенімді қара. О, сорлы басым, сорлы басым. Әй, кәне бір шолп еткізіп бір бетіңнен сүйейін бе сені? Кетер. Ойбай, әке шешеме не бетімді айтам? Танысық бойың